Түркістанда ауыр жарақатпен ауруханаға түскен 5-ші сынып оқушысы қайтыс болды. Жеткіншектің туыстары бала мектептегі әлімжеттіктен көз жұмғанын айтады. Қапыда қайғы жамалған отбасы мүшелері мен туыстары мектепке келіп әділдік талап етті. Қаяққа бара білеміз, ажырмасымыз ба? Ажырмасымыз ба? Қаяққа барамыз? Әлімжеттіктен көз жұмды деген 5-ші сынып оқушысы осы мектепте білім алған. Қазір мұнда тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оған кінәлі деген баланың ата-анасы мен туыстары да тартылған. Бүгін қара жамылған отбасының мүшелері білім ошағына барып кінәлілерді анықтап жазалауды талап етті. Сыныптасы ұрып соқты деген 10 жасар Рамазанның қалай ауырып қиналғанын нағашы әжесі айтып берді. Мен туалетте ұрды деп ана жерде кете қалды балам. Тыныс жетпей жатыр балам, тыныс жетпей жатыр. Аузынан көбік ағып кетті баламның. Қызыма звондадым, әй скорый шақыр, мына бала болмай жатыр дедім. Скорый келді, сонымен баланы көрді дағыны, балаға спокойшы укол салды сол жерде балаға. Бірақ оған бала тынышталмады. Сөйтіп температурасын өлшеп еді, 40-тан асып кетті температура. Апа деді, бұл болмайды деді. Біз больницаға алып кетеміз деп, мына инфекционный больницаға алып келді. Процедурныйда балам үзілді. Рамазанның денесін кеше туыстар жер қойнына тапсырды. Енді оның әжесіне немересінің соңғы киген жейдесін ескеп, жылағаннан басқа қайран жоқ. Өткен жұма күні мектепке сап-сау кеткен бала кешкісін үйіне мазасы болмай оралған. Денесін ауырсынып, демалыс күндері дәрінің көмегімен әрең жүріпті. Ал дүйсенбі күні ауырсынып тұрса да мектепке барған бала үйге келісімен тағы да құлаған. Әдетте ешкімге шағымданбайтын Рамазан сол күні әжесіне сотқар сыныптасынан таяқ жеген жайып салыпты. Баланың басынан қатты соққы алғанын дәрігерлер де растап отыр. Қызу көтерілуі, сол соққы нәтижесі, енді 2-3 күн болған ғой, жанда миына мұз жарақат болды ма? Өйткені біз оған толық тексеру өткізуге үлгерген жоқпыз. Қойылған диагнозы бас мидың жабық травмасы, бас мидың соғуы, ісінуі, сөйтіп аспирациялық синдром деп бізде диагноз қойылып, жаңағы сот медициналық сараптамаға өткізілген. Ал мектеп басшылығы білім ошағында әлімжеттік жоқ, істің анық-қанығын тергеу анықтайды деді. Мектепте әлімжеттік деген мәселе және ондай жағдай болған емес. Біз сол бойынша мектептегі тәрбие бөлімі жұмыс жасайды. Түгел барлық бізде. Бұған дейін ондай нәрсе болған емес, ешқандай ата-анадан шағым түскен бұл жоқ. Алайда 5-ші сынып оқушысын әжетханада ұрды деп айыпталған баланың туыстарының айтуынша, Рамазанды басқа да балалар ұрып соққан. Басқа бала да ұрыпты ғой, оны бір бала емес. Басқа балдар ұрады екен постоянно. Менің жаңа інім айтып тұр. Әпше дейді, мен оны ұрған емеспін дейді. Жылап тұр кеше. Ерасыл сенен көріп отыр бәрі десек, Нұрмұхамед деген бала ұрып атқан жерінде мен туалетте қой деп ажыратқанмын дейді. Біз соны айтсай деп біз шырылдап жатырмыз. Қазір бұл іспен полиция айналысып жатыр. Көптің көкейінде күдік соттың сараптамасынан кейін сейіледі. Қазіргі таңда Түркістан қалалық полиция басқармасының қызметкерлерімен тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Сараптамалар тағайындалды. Сараптаманың қорытындысы бойынша заң шеңберінде нақты шешім қабылданады. Ал жәбірленуші тарап мектеп дәретханасында соққыға жығылған оқушыға бас көз бола алмаған білім мекемесі басшылығынан бастап, барлығын тексерсін деп талап қойып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан.